әр түрлі жастағы көрермендерге арналған. Армысыз ағайын, Асыл арна телеарнасында балалық шаққа саяхат бағдарламасы. Бүгін бізде қонақта Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері, теле жүргізуші, актер Рахман Омар бауырымыз. Ассалаумағалейкум, әке. Уағалейкум, ассалам. Қалыңыз қалай? Құдай қашқан, жақсы. Мынау сіздің өзі саяхат жасағанды жақсы көретініңізді білем. Жер дүниенің бәрін аралап жүрсіздер. Бірақ мынау артқа қарай, уақытты кейінге қарай шегеріп, туып өскен жеріңіз жайында, бірге өскен достарыңыз жайында, тайғылында тебесіп қасында жүрген жан жолдастарыңыз бар, солардың еске алып бір балалық шаққа саяхат жасауға дайынсыз ба? Мен балалық шағым тіпті түсіме кіреді, Алмат мырза. Шын айтам, бір ғұлама айтқан екен, адам 7 жыл өмір сүреді, қалған уақыт сол 7 жылды аңсайды деп. Сол аңсаған кезіңіз, дүниеге келген жеріңізден бастаған ғой. Қай қазағымның Дархан даласының қай бұрышында дүниеге келді деген осындай керемет актер, керемет теле жүргізуші. Сіздің ауылдан алыс емес. Ауылыңыздан бастасақ. Олар ине, мынау Жоңғар Алатауының бөктерінде орналасқан Айынды Алакөл қазір енді ғана дамып, өркен жайып, жаңағы туристік жағынан, туризм жағынан қатты дамып келе жатқан бірден бір иімі бар. Менделеевтің бірнеше таблицасы бар Алакөл өңірі. Сұрақты енді ұшырал арқылы өзіңіз білесіз барып, Көктұма деген бір кішкентай ауылға тоқтасаңыз, сол ауылда дүниеге келгенбіз. Шіркін ай десеңізші. Сәл жүрсеңіз оң жағыңызда таулар, етекті көл. Керемет жерде туған екенсіз. Сол осында керемет азаматты дүниеге алып келген, тәрбие берген ата-анамыздар қандай еді? Әкеміз қандай, шешеміз қандай, айтып берсеңіз. Енді бар ғой, аман есен ғой. Құдайға шүкір, анамыз аман есен, байқуатты өмір сүріп жатыр. Осы Алматыда. Қыста Алматыда болады, жазда ауылға барады. Ол да бір қызық қой. Сондықтан әкеміз енді менің есімде жоқ, 2 жасында көлік апатынан қайтыс болды. 34 жасында сонда дүниеге 6 бала әкеп үлгерген ғой. Тірі болғанда кім біледі, оны ағайынды болар ма еді? Сондықтан үйдің кенжесімін. Мен сол атам менен әжемнің, анамның, сон кейін әкемнің жалғыз қарындасы бар, сол кісілердің ықпалында тәрбиеленіп өстім. Бірақ енді әкенің жоқтығы бір жағынан енді ол да қамшы болды. Өйткені адамды кішкене қайрайды, намысыңды, жігеріңді оятады дегендей, анау әкесі барлардан қалып қалмайын деп өзімді қамшылаған сәттер көп болған, шын айту керек. Сол атам Ұлы Отан соғысының жағы Омар ардагері, сол кеудесіне жатқызады. Жалғыз ұлы менің әкем шығы кісінің. Сол кеудесіне жатқызады есімде әлі. Мына кеудемдегі өртті, отты басшы деп немересімін ғой. Сонда баласын өледі екен ғой жалғыз ұлынша. Сол енді мені сол еркелетіп, былай азан шақырып қойған атым Рахман болса, Ташжарған деп қойған екен. Осы балам не тас жарады, не бас жарады деп. Енді ішкінің басын жарған жоқпын. Енді тасты жардың ба, жармадың ба? Сіз бір құдай біледі. Тасыңыз өрге домалап, шыққан биіктеріңіз аз емес. Бірақ осындай енді тұлға, бірден тұлға болып тұрмайды ғой. Ол сол кішкентай кезінен бастап, жаңа ақырында-бақырында осында керемет нәрселер жиналып, содан бір үлкен Рахман Омар деген азамат қазір мен алдымызда тұр. Балалық кезіңізде, жаңа өзіңіз айттыңыз, үйдің кенжесі болдыңыз, ең соңғы ұл. Қанша ұл, қанша қыз үйде? 2 қыз үлкен, соң кейінгі 4 ұл. Енді үлкен әпкеміз дүние салды, қазір енді 5 үйіміз қалдық. Мен кенже болдым, әлесінде атам өсіп отырады, дастарханда отырады, мені тура алдына алып алады. Кішкентаймын ғой. Сон кейін еттің дәмдісін, тәттің бәрі менікі. Ана ағаларым бүйтіп отырады бірдеңе болса. Атам кетіп қойса қолына қағып жіберіп, алып алып, жылатып, мен жылататын әйтеуір. Ермек көретін бе, қызық көретін бе. Атам айтам деп жүретін. Атаңыз негізі қанша жыл? Ол кісі пайғамбар жасына келіп кетті, ертерек кетті. Қазіргі жаспен салыстырғанда. Сен неше жасында кеттіңіз? Менің 7 жасында. Бірақ ес білген кезім аңшылықта қайсы болды. Ол кісі мықты сұр мерген еді. Құралайды көзге атқан керемет мерген еді. Сон енді ана кейінгі 4 ұлымыз ғой, сон екеуіне ғана жұққан, екеуіне жұқпаған. Үлкен ағамыз және кенже маған екеумізге сол
атамның аңшылығы, саяткерлігі сол шыққан екен. Мен айтам өзім, менде үш бір әлсіз жерім бар деп. Ол аңшылық, волейбол, сосын орыс моншасы. Міне. Өнерді былай қойғанда енді. Ал өнерге келетін болсақ, мен бір қызығы, мен өнер адам болатын білдім. Кішкентай кезімнен білдім. Менің оянған сәтім сонау 85-ші жылы 5-ші сынып оқим. Жазда қызылша жаңағы жұлам шөп жұламыз, соңғы күзде қызылшаны шабамыз. Ауылда сондай болды ғой кезінде. Бір науқан болды ғой. Біреулер картопия жинайды. Біз қызылша болды біздің қала көлде. Сон енді жақсы жұмыс деп көзге түскендерді сол жан жаққа жібереді. Қатты алыс жетер емес сол Өзбекстан, тағы мынау Кавказ жаққа. Менің бағыма орай мынау бүкіл Сухуми, Батуми, Гагры, Ереван, бүкіл мынау Кавказ жағына қарай бізді жолдама береді. Сол кезде 24 вагон болды. 24 вагонның бір вагон, екі вагон бізге берді, қалған жаңағы Ақтөбе облысының басқа облыстан сөйтіп жан жақта жиналады. Сол бүкіл жаңағы бүкіл СНГ-нің мықтылары жиналып, сол вагонмен жүреміз, тоқтаймыз, аралаймыз, келеміз, сонан кейін бір күні бір дискотека болады деді. Мен өзім бір қандай күш пайда болғанын білмеймін. Дискотекада 24 вагоннан бір-бір бишілер шығып жарыстырды. Үх. Соның үшін мен 5 оқимын ғой. Сол кезде бір дербем қозып, мен билейтін ешкім білмейді. Ананы шығарғысы еді, мынаны шығарғысы бір уақытта музыкаға қосқан кезде атып шыққан ғой. Сөйтіп жарысып 24 вагонның ішінде бірінші орын алған. Биден. Неше жаста сол? Енді 85-ші жыл, 73-ші жыл болсам, жап-жас баламын ғой, кішкентаймын ғой, қаршадай бала. Содан келесі жұлдыз, ауылға жұлдыз болып келдім. Елдің бір айтады ғой, бар Рахман бүкіл Закавказия бәрін биден жеңді деп. Биден. Келе салсам, ауылда жаңағы үйірме ашыпты эстрадына. Вия дейді ғой, вокалды инструменталь ансамбль. Соған кіріп кетіп, ән айттым. Мә, сөйтіп, аяқ астынан сөйтіп бір өнерге деген қызығушылық пайда болды. Содан кейін Митхун Чакрабортиге ғашық болдым кішкентай кезімде. Басқа кімге қараймыз енді? Бәріміз сол. Соның өлеңін жаттап аламыз, кесін кемесін айтып. Дөрекіні тән еті, дүниеде білмәлі кейді. Қой жайым қой. Қой жайғанда айғалап өкпең ашылады екен арау. Көрермендерің қойлар. Қойлар бір айғалай етсін. Әніңді бір айтасын сөйтіп, репетициямды дайындығымды мен ауылды өткізгім. Сол 5-ші сыныптан бастап білгем кім болатын. Жаңа ақсақалды айттыңыз. Сол ақсақалдан осы күнге дейінгі тәрбиеңізді мысалы үшін көбінесе сол атамыздан алдыңыз. Сол жүрісінен. Қандай адам еді негізі ол кісі? Вот 7 жасқа дейін есінде қалған. Ол кісі бір ерекшелігі Ұлы Отан соғысына қатысқан. Содан кейін мына бір қолы былай жазылмайтын мына қолы. Ары кеткен осылай болатын. А оның тарихы былай болған екен. Ұлы Отан соғыс Берлинге дейін барған ғой. Жамбасына мына иығынан оқ тиеді, жүрек тұсынан тиеді. Бірақ жүрегі аман қалады да, мына қолы құрысып қалады. Госпитальде болды, енді мынау ашылмайды дейді. Бірақ енді ауылға қайту керек қой, жеңімпаз. Мен қалай кемтар болып қайтамын дейді де. Сол ақырында жаңағы Валенсиядан шығады да, турникке барып қолын байлайды. Сосын өзін жібере салады. Ары қарай есінде жоқ екен. Сонда қолы жазылған ғой. Талып қалады, енді апарып, содан кейін мына қарап отырсақ, жаңағы қатып қалған жаңағы енді солай біткен нәрсесін бәрін өзі анықтап ерлік десеңші, жазған екен де. Ақыл айтатын, сана берсін деген сөзді көп айтатын. Балам, сана берсін деп отырып бәріміз, не түсінбейміз санасын не істеп. Біреудің ала жібін аттама, жаңағы өтірік айтпа, сол ғой үлкендердің айтатын ақылы. Содан кейін хром етігі болатын, мына жерге дейін хром. Қысы жазды хром киеді. Қалай ыстықтамайды деп ойлаймын. Тап таза шаң жұқпайды. Оны велосипедпен жүретін, ылғи. Жұмысқа велосипедпен барады, велосипедпен келеді. Көктемде лай балшық кезінде бір шаң жұқпайтын, өте таза кісі болды. Мынау қазақи сол екінші класта, бірінші класта, үшінші класта ойнайтын ойындар болды ма онда? Ой, ләңгі. Атақты ләңгі. Сәл жерге бастағанда. Иә. Сон кейін көктем шыға бесте қазық деген, колышкы дейтін. Иә. Қазықты аламыз, жаңағы ағаштан қайың мықты, әсіресе мынау жыңғыл деген ағаш болады. Соны ұштап, қарап тұрсақ, ол да спорттың бір түрі екен ғой. Мына координацияның дамуына бәріне әлі жеткен күштер ана жаңағы қазықтар ұтып алады да үйіне алып кетеді. Сол әркімнің өзінің қазығы болатын. Содан кейін лекеш деген ойын болды. Жерді шұңқырды қазамыз да, лақтырамыз, анау жақта қағады. Крикет сияқты анау шетелдің ойыны бәрі бізде болған екен қазақтарда қарап. Иә, сол болған. Сонымен жеті қалбыр деген ойын болды. Әртүрлі формадағы жеті қалбыр астында бесеу, үстінде екеуі тұрады. Соны доппен лақтырамыз. Боулинг. Боулинг па? Боулинг сияқты болып тұр ғой. Сондай керемет ойын қазір жоқ. Айта берсе көп. Сіздің өміріңіз мен жаңағы Алакөлдің жағасында. Бір көктолдың тура жағада тұр ғой енді 10 метрдей ана жерде көл тұр. Қыстың күні көл қатады ғой.
Иә. Қысқы ойындардан қалай болдыңыз? Хоккей енді конки болды ма? Конки болды. Пимаға баратын конки болды, бірақ ол ағаларым бермейтін. Маған сол айтып жеткен жоқ. Бізде лыжи болды. Шаңға. Шаңға. Шаңғы болды. Шаңғы тепкенді жақсы көретін. Конкиде сырғана алмай мәлім көшін. Шаңғы деп етін. Соның кейін қысты күні бір әгі айтуады ғой. Жап жарық. Бүкіл бір электр шамын бүкіл ауылға жағып қойған сияқты бір жарық болады ғой. Сол кезде беттің бәрі үсіп анау шанамен сырғанағанда ой жүгіріп сол есінде қапты. Қысты күнгі. Балық әрең балық аулау міндетті түрде. Мына біздің балалық шағымыз ол менің атым Қожа атты киномен өткен. Маған сол киноның ең қатты жаңа әсер еткені ол анау шешесінің жылаған жері бар ғой. Иә, қатты әсер етеді расымен де. Анау шөптің төбесінде жатқан кезде мына жақта сөйлесіп отырады ғой. Керемет сәт. Сондай сіз өкінген кездеріңіз болған жоқ па? Балалық кезіңізде бірдеңе жасап қойып, шешеңіз ренжіп немесе енді мен әгі ақыл тентек, ақмақ тентек деген болды ғой. Сол енді ақыл тентек болған шығармын. Бірақ өзім жаңағы әкемді аңсайтын. Әкемді аңсап, ана әкесімен жаңа балалармен ертіп барып жүрген кезде есімде екен. Қазір неше жаста бір 5 жаста ғой деймін. 5 жасқа дейін менің әкем бар екен деп сендім. Сұраймын әкем қайда десем, алыста оқуда дейді. Бұл оқудан қашан келеді? Оқу ұзақ дейді. Сонан кейін бірақ әкең өлді деп айтқан жоқ айтыр үйдегілер. Өзім сездім. Өткені сол 5 жастан 5 жас кезінде ме бір көршіміз қайтыс болып, соны жерлеуге бардық. Жаңағы зиратпасына. Сол кезде қарап тұрсақ жердің астында көмеді екен, бұл неге көмеді, оған дейін бармаған ба білмеймін. Сөйтіп-сөйтіп санама кіре бастады әкеңнің жоқтығы дегенше. Бірақ соның жоқтығы мынау ананың құдіреттілігі деймін де, әкенің жоқтығын білдірмейді екен. Ал енді анаң жоқ болса ол одан да қиын. Сонда үш кемпір, бізді енді үш кемпір деп фамилиямыз болатын, өйткені шешем, әжем, сонан кейін әкемнің қарындасы. Сол үшеуі бақты ғой бәрімізді, екі семьяны. Бір қызығы қызық нәрсе емес енді қайғылы дүние ғой қарап тұрсақ сол әкемнің қарындасының күйеуі де сол 34 жасында қайтыс болды еркек қалған жоқ қой қарап тұрсақ сонда екі жанұяны бақты ғой сол үш кемпір және атамыз қарап тұрсақ енді мынау жалғыз әкеңіз атаңыздың жалғыз ұлы болған деп айттыңыз жаңа. Жалғыз ұл, жалғыз қыз болған. Бір ұл, бір қыз. Бірақ енді тәуба адам өзі өмір сүрмейді, ұрпағымен ұзарады дейді ғой. Сіздің мысалы үшін сіздер ұрпақтарсыздар қазір. Атын шығарып Омар деген ақсақалдың атын шығарып міне бүкіл Қазақстан біледі. Осындай әртіс сабақта қандай болды екен? Талай балаларға қарап отырмын мысалы, сіз жақсы танисыз. Қай пәнді жақсы көрдіңіз? Мен әдебиет пәнін, орыс тілін, тарих, гуманитарлық пәндерді жақсы көретін. Өте үлгілі бала болдым мектепте. Қарап тұрсам, мен сабақтан қашпаған бала екенмін. Ал тентек болдым, е? Бірақ мен жақсы көрдім сабақты. Мұғалімдердің маған деген сенімін ақтағым келді де. Олар енді психолог қой. Рахман, сен осы Омар атаң баласысың, сен былай болуың керек, осылай оқуың керек. Ана балаларға үлгі болмайсың ба деп. Сол сынып қалған ғой. Содан кейін өзін өзі басқару деген бір кездер болды. Мұғалімдер бір күн бойы олар оқушы болады да, біз мұғалім боламыз. Сол кезде мен бір екі рет директор болған. Сол есімде. Сонан кейін мұғалімдер менімен кәдімгідей санасатын. Үлкен азамат ретіндеші. Тіпті кластастарым біраз қаймығып, өзімді бір директор сияқты сезінген сәттер болған. Шын айтамын. Мектепті қатты жақсы көрдім. Қандай шара болмасын, бәріне қатысатын. Мына бір сұрақ қоямыз біз мысалы үшін, қай мұғалімді жақсы көріп едің деп. Мұғалімнің бәрі жақсы. Иә. Бірақ сол расында да бүйтіп есіңе алып отырсаң, расында да аттары есіңде қалған мұғалімдер бір сондай өміріңде бір көмектесіп немесе бір алға сүйреп әсер еткен кездер болады. Сондай ұстаздарыңыз бар ма? Әрине, әлі күнге шейін араласып тұрамыз, хабарласып тұрамын. Мына класс жетекші бар ғой. Бірінші сыныптан төртке дейін беретін. Шерезден апамыз, Шыңғысханова Шерезден апамыз сол өте сегіз қырды бір сырлы кісі болды. Иә. Өнерге бір жағынан мені жаңағы махаббатымды ашқан, көзімді ашқан сол кісі болды. Өйткені бүкіл мектептегі жаңағы үйірмелер бар ғой. Ол драма үйірмесі болсын, басқа да әдеби поэзия, соның барлығына сол кісі мені сүйреп апарып үйдегінің бәрін мектепке тасыдым. Мен сондай әдетім болған. Енді сол әдет мына кішкентай ұлымда да бар. Әбдірахман деген ұл бәрін сол тасиды мектепке. Бірдеңе осы лидер. Ол жақсы, ол жақсы, оны бетіне қақпау керек баланы.
Енді дұрыс қой, ол сізге құсап саған ол жаман болмайды ғой. Мынау достардың арасында бір жаман қылық болады ғой, мысалы бір темекі кетті дейді, басқа бір неге болады дейді. Сондай бір жаман қылықтан бойыңызда аулақ алған кездеріңіз болды ма? Осындай болмайынша мен бүйтуге болмайды деген. Енді сіз сенбейсіз, мен есейген кезімізде әгі темекіні ұстап «Ей, шак» деп айтысады ғой. Иә. Соны мен көрмеген адаммын. Мен темекі шегіп көрмеген адам жалпышы. Достар жақсы ғой яғни. Осы бір нәрсе, иә, достарым, иә, жақсы, Құдайға шүкір араласам, содан кейін өмірімде Аллаға шүкір жақсы адамдар жолықты. Ортам жақсы болды. Сондықтан әгі өзім атыма сай болу керек қой, Абдрахман деген атым бар, енді соған сай болуым керек. Білмеймін, әйтеуір бір қолдаушы жоғарыдан бір Алла тағалам әйтеуір қолдап тұратын, қолдаған сәттер өте көп болды. Но менің балалық шағымда мен де сол енді бізде енді әкемізде, шешемізде, атамызда, апамызда, нағашыларымда бәрі тәуба өскенге дейін бәрі болды. 8-9 кластан бастап ақырында шүкір шүкір кете бастады. Иә, иманда болсын. Балалық шақ деген бір сондай қауіп қатерсіз, ешқандай қаперсіз, мұңсыз көңілді болып өстім мен. Бірақ мен сол балалық шағым 6-шы класта ма, сол кезде мен есейіп кеттім. Неге? Бір қатты неге түстім? Жаңағы өмірде мынау мен өзім орысша жақсы оқыдым ғой. Стресс. Иә. Орысша жақсы оқығанда орысша кітапты көп оқыдым. Сосын барып өлеңдер көп жаттап алатынмын. Сосын барып жаңағы анау олимпиада дегендерге қатысып, ыңғай бірінші орын алып жүрдім ауылда. Оны ауданға жіберді, одан бірінші орын алдым, облысқа жіберді. Сол облысқа барған кезде мүмкін емес. Кішкентегіне 40 үйі бар, 8 жылдық мектепте оқитын бала мынандай орысша білу мүмкін емес деп, сонда мен өте қатты бір неге түстім. Өйткені комиссияның көп орыстар отырды бізде. Сонда бір еврейдің кемпірі мен сол арашылық қалды. Сол кезде есеп кеттім мен. Өмірде күресу керек екен ғой. Яғни бұның тек қана бәрі енді не жеймін, не ішемін деп ойламайсың. Ең алғашқы кедергі деші сол жерде болды. Сонда мен содан сол сонда есеп кеттім. Жетті мен өмірге үлкен көзқараспен қарап, жаңағы жанталас күресіп, тіпті ана кластастың арасында жүргенде де күресуге тұрсын. Сіздің өміріңізде сондай өзгерген кездер, немесе бір есіңізде қалған, балалық шақтан бір өлімге байланысты, қиындыққа байланысты, немесе қызықшылыққа байланысты бір кездеріңіз болды ма, негізі бір өзгеріс берген өміріңізге? Енді есімде қазір сол Алакөл демекші, азанда кетеміз, кешке келеміз ғой, балаң қайда жүр, не істеп жүр, ондай қазір бір 10 минутке жоғалып кетсе балаң алаңдайсың ғой. Сондай заманға келдік енді, шын айту керек енді. Ол дұрыс емес негізі. Сол кезде бір көлге тұншығып қалаздағаным бар. Жоғарғы сыныпта әйтеуір ауылдың балалары құтқарып қалған. Сол кезде есімде өмірдің қандай тәтті екенін баласың ғой. Мән берген жоқпын, бірақ бір көзімді ашсам ақырындап жаға қалып шығып есім жеңіз батыр екен. Аман қалғым, өліп кетуім де мүмкін еді ғой. Енді бір Алла қолдады ғой. Содан кейін бір өкінішім балалық шақтағы есте қалған бір кәнден итім болды. Лайка деген кішкентай ғана кәнден, ештеңеден қорықпайды, қасымнан қалмайды. Содан кейін бір науқан болатын, қыстыгүні келеді де, районнан келеді де, иттің бос жүрген иттің бәрі қырып кетеді. Сол көшеде келе жатқан бір уақытта басталды, тарсты, ана көші, мына көші, екі машинамен екі жақтан жүр екен. Бос иттерді атып жатыр. Менің күшігім қасымда. Бір уақытта ана машинаға қарай қарсы жүгірді. Лайка, лайка, тоқта, тоқта деген. Ана үріп тұр. Аналар атайын деп отыр. Содан атпа, атпа деп айғалаймын, ол ішіп алған сөйтсем орыстардың мұжықтары екен, кәдімгі мұжық екен ғой анау. Оларға не керек, сенің итің бар ма, жоқ па? Атпастаған көзімше. Мен қорғап үлгермей қалдым да соны. Оларға айғайлағанша мен итті барып басуым керек еді де. Сол біраз қатты бір қиналып жүрген сәттерім болды. Сол балалық шағымдағы бір қатты есте қалған сол мына жақсы ит деген бір жеті қазынадан бірі ғой. Сол бір есте қалды. Уақыт өтер, сізбен бізде бір тарих болып қалармыз. Бағанағы өзіңнен алмайтын ұлың өзің сияқты үлкен бір азамат болып, бір нарғасқа керемет бір жігіт болып өсіп отырған кезде, сіз қалай атаңызды есіңізге алып, әкеңізді сағынып отырсаңыз, олар да сөйтіп отыратын кез болады. Біз мәңгілік емеспіз, бірақ еске алатындай әке болса, еске алатын ұл болатын шығар деп ойлаймыз. Аман болыңыздар. Ал енді құрметті көрермен қауым, сіздерге айтарымыз, сіздер де ауылдарыңыз еске түсіріп отырыңыздар, телефон шалыңыздар, хабарласыңыздар. Балалық шаққа бізбен бірге саяхат жасағандарыңызға мыңда бір рахмет. Жақсылықта кездесейік. Хош сау болыңыздар. Thank you.